қайырлы таң, басты ақпараттық арна жұмысын бастады. Студияда Марал Байғара. Журналист Джамал Хошегиді өлтірген қылмыскерлер Сауд Арабиясында сотталатын болады. Мұндай мәлімдемені корольдіктің сыртқы істер министрі Абдель Аль-Джубейр мәлімдеді. Оның айтуынша, Вашингтон Пост газетінің шолушысына қатысты істі жан-жақты тергеу үшін уақыт пен айғақтар керек. Еске сала кетейік, Джамал Хошеги қазанның екісі күні Сауд Арабиясының Түркиядағы консулдығына кіріп, одан кері шықпаған. Риад журналистің ғимарат ішінде өлтірілгенін мойындап, 18 адам қамауға алынды. Енді Түркия прокуратурасы бұл күдіктілерді беру талап етіп отыр. Польша туризм саласындағы тәжірибесімен бөлісуге дайын. Дәл осы сала қазір Европалық мемлекетті миллиондаған евро пайдаға кенелтіп отыр. Соңғы мәліметке қарағанда туризмнің үлесі Польшаның жалпы ішкі өнімінің 6%-ін құрайды. Бұл секторда 700 мыңға жуық адам еңбек етеді. Қазақстан үшін қазір туризмді дамыту басты бағыттардың бірі. Бұл туралы ел президенті өзінің халыққа жолдауында да атап өтті. Поляк туроператорлары еліміздің шипажайлы орындарының әлеуеті жоғары екенін айтып, ынтымақтастықты дамытуға ниет білдіріп отыр. Олардың дерегіне сүйінсек, қазақ жеріне саяхаттайтын европалықтардың 1/3 бөлігі поляктар. Туризмді дамыту үшін бізде арнайы бағдарламалар дайындалып, жүзеге асырылды. Қазір әлемнің көптеген елдерінде Польшаның көптеген туристік кеңселері жұмыс істейді. Біз тұтынушыларға алуан түрлі туристік өнімдер ұсынып келеміз. Ал Қазақстанға келетін болсақ, Варшава Астана тікелей әуе рейсі ашылғаннан бері сіздің елге барушы поляк саяхатшылары 30%-ке артты. Жалпы, жаһандық экономикада туристік сектордың табысы 35% шамасында. Бір ғана туризм мен бюджеттің бүйірін бұлтитып отырған елдер әлемде аз емес. Ал біздің елдің ішкі жалпы өнімдегі бұл саланың үлесі 1.5% қана. Мемлекет басшысының жолдауда осы мәселеге жеке тоқталып, бай табиғатымыз бен мәдени мұрамызды пайдалану үшін салалық мемлекеттік бағдарлама әзірлеуді тапсыруы содан. Жалпы, саланы алға бастау үшін ел өңірлерінде қандай шаруа атқарылып жатыр? Әріптесім баяндайды. Айыртау ауданына туристер көп келеді. Мұнда Ботай қонысы, Ағынтай мен Қарасай батырдың кесенесі, Шоқан мұражай мен әжесі Айғанымның үй жайы бар. Осы Имантау Шалқар курорттық аймағын дамытудың кешенді жоспарын жасау, ол бойынша инфрақұрылымға ел қазынасынан 10 миллиард теңге бөлу көзделген. Шалқар Имантау курорттық зонамызға соңғы 3 жылда 1 миллиардтан аса инвестиция, жеке инвестиция құйылған болатын. Ал мемлекет тарапынан былтыр 1 миллиардтан аса қаражат, биыл 3 миллиардтан аса қаражат осы жолға құйылған болатын. Тап осындай тарихы тоңған жерлер Батыс Қазақстанда да баршылық. Нарынқұмның етегінен Жәңгір хан салдырған Орда ауылында хан сарайы қалпына келтірілді. Мұнда 1828 жылғы қару жарақ палатысы, яғни қазақтың алғашқы музейі ашылған. 150 жыл бұрынғы қазынашылық үйі қаз қалпында сақталған. Жалпы ауылды тұңғыштар мекені десе болады. Тарихи тұлғаларды айтпағанда алғашқы қазақ мектебі, ауруханасы, қыздар училищесі, баспаханасы осында салынған. Көрген жанның әсері көл көсір. Зиратқа барғанда көзіме жас кірді. Жанында Жангирхан, Жангирханның жанында Дәулеткерей, Дәулеткерейнің жанында Салық Бабаджанов. Соны көріп мен таңғалдым. Бүкей орданы көру керек, бүкей орданы білу керек. Өйірде генидер болған ғой, ерекше генидер. Соның бәрін айту керек. Өңірде ішкі туризмді дамытудың әлеуеті мол. Орта ғасырларға тиісті Жайық қалашығының орны, Алтын ханшайым табылған Тақсай қорымы, Алаш орданың сиезі өткен Жымпиты ауылы, Қалмақ ханы Алшағырдың ордасы қалған делінетін Аққұм қорығы. Өзге де тарихи табиғи жерлердің жарнамасымен жағдайы жетіспей жатыр әзірге. Бізде көптеген жерлеріміз бар аппаратын, бірақ дей тұрғанмен сол жерлерге әлі де қолжетімді ету жасап қиын болып тұрды. Әрине, жергілікті халық өзі бетімен жұмыстанып отыр. Туризмді дамытуда соңғы жылдары инфрақұрылымға көп көңіл бөліне бастады. Бөкей Ордасы ауданына апарар жолдың құрылысы келер жылы басталмақ. Туризмді дамытуда кешенді жұмыстар жасалуда. Қазір Оралда франшиза әдісімен 4 және 5 жұлдызды 3 қонақ үй салынып жатыр. Халықаралық әуежайдың терминалы жөнделмекші. Және Франкфурт, Мәскеу қалалары мен батыстағы Ақтау, Атырау қалаларына тікелей рейстер ашылды. 2.90-да өңірге 45 мың турист келген. Оның 36 мың ел тұрғындары болса, қалғаны шетелдіктер. Әрине, бұл аздық етеді. Ішкі туризмді дамытуға мемлекеттік деңгейде мән берілуі туризмді табыс көзіне айналдырып қана қоймай, тарихымызды терең тануға әсер етері сөзсіз. Ерденбек Жылқайдарұлы, Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Ғазизов, Болат Жарылғасов, хабар 24.
Жамбыл облысында цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында негізгі туристік нысандарға QR-код тақтайшалар орнатылып жатыр. Бұл жұмыстарға облыстық бюджеттен 16 миллион теңге бөлінген. Тарастур мобильдік қосымшасын іске қосу арқылы шетел мен өзге өңірден келген қонақтар мобильді қосымшаны ақпаратты көмек құрал ретінде 5 тілде қолдана алады. Мамандардың сөзінше кодты суретке түсіргенде мәлімет смартфоннан оқылады. Бұл бірге қосымша Жамбыл облысының туристік нысандарын кеңінен таныстырып, бірнеше функционалдық қызмет түрін көрсетеді. Ал болашақта мұндай ақпараттық тақтайшалар санын 33-ке жеткізу жоспарда бар. Тек қана гид экскурсоводтың ғана мәліметіне сүйенбей, осы өздері турфирма арқылы емес, жай туристердің өздері, қонақтардың өздері келіп атқан оларға өте ыңғайлы болады. Осындай QR-код арқылы олары әрқайсы өзінің смартфон телефон арқылы осы мобильді қосымшаны өзіне енгізіп алып, сөйтіп сол жерде 5 тілде ақпарат алатын болады. Ол қазақша, орысша, ағылшын, түрік және қытай тілдерінде. Батыс Қазақстан облысының Қазталов ауданына қарасты Тереңкөл ауылында көлік жөндейтін шебер тұрады. Амангелді Саматовтың алдына баратындар тек ауылдастар ғана емес. Көлігі бұзылғандар алыс аудандардан іздеп барып атпасын тірейді екен. Жасы 70-тен асқан шағында да құралдарын тастамай, темір тұлпар иелеріне көмегін аямай жүрген шебермен сол өңірдегі әріптесім тілдесіп қайтты. Амангелді Саматов Оралдан 400 шақырымдай жердегі Тереңкөл ауылында тұрады. Алыс жолда көлігінен ақау шыққандар мұндайда шебер азаматты іздейтін рас. Жәнібектен Оралды бетке алған біздің де көлігіміз бұзылып, осында аялдауға тура келді. Қозғалтқыштың дыбысын тыңдап көрген ағамыз бірден іске кірісті. Арасында әр көліктің ерекшелігі туралы ойымен де бөлісті. Айналдырып қарашы. Ишка жоғал дейді. Бұрын заманғыдағы машиналар өзге болды, қазіргілер сапсен өзге. Я соған, со құралдар алып, не алып, со хобби бұлай қарағанда. Оралдан келеді, көрші аудандардан келеді, Жәнібектен. Кейіпкеріміз кезінде ауыл шаруашылық институтына түсіп, кейін белгілі бір себептермен тастап кеткен. Дегенмен зерек жастың ерекше білімі ауыл шаруашылығында пайдаға асты. Кеңшарда инженер-механизатор жасақ басшысы болып еңбек етті. Кейінгі жылдары электр желілерін таратушы кәсіпорында жұмыс істеп, зейнетке шықты. Ол кісі өзінің өнер тапқыштығы мен осы кезге дейін жастарды үйрету жөнінен өнерге асауыны мына техникаға қазіргі заманда енді пенсияда дегенмен жастар бәрі осы Амангелді ден келіп сұрайды. Машина жүрмей қалса асауыны. Енді Амангелді тек қазір емес. Сонау сапқоз заманында да ертеде механизатор болды. Алдыңғы қатарлы Ленин комсомол съезіне барып келді. 16 мың центнер дән намалат жасады ерте заманда. Көліктің электр жабдығын жөндеуде әзірге оған тең келетін ешкім жоқ екен. Ағамыздың бұрын байланыс нашар кезде ерекше антенна жасағанын, небір спорттық сайыстарды тек осы үйден ғана қарағандарын, тіпті автоматты түрде тербелетін бесік ойлап тапқанын ауылдастары жырғып айтады. Бізді қарапайым ауыл тұрғыны осыншалық білімді қайдан жиып деген сауал алаңдатты. Байқасақ ағамыз кітап құмар екен. Үйдегі сөреге сыймағандары ауладағы қосымша бөлмеде сықасып тұр. Ағамыздың жеке кітапханасында қазір 4000-дай техникалық әдебиет бар екен. Көбі сонау кеңестік заманның туындылары. Дегенмен әлі күнге маңызын жоймағандары баршылық дейді шебер. Техниканың тілін тауып, ауылдастарының алғысына бөленген азамат ұлды ұяға, қызды қияға қондырған. Қолы босаған кезде немересін алып, ғаламторға үңіледі. Заман ағымынан қалғым келмейді, өйткені техника атаулы сәт санап дамып жатыр. Қазір осы салада бар білгенімді ұлдарыма үйретіп жүрмін дейді шебер. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы ерекше дарын иесі Саида Қалықова Орал қаласында шығармашылық кешін өткізіп, жерлестеріне ұмытылмас әсер сыйлады. 9 жасында қосжанарынан айырылса да, қиындыққа мойымай өмірлік жұбанышын музыкадан тапқан қазақтың қайсар қызы бүгінде Астанадағы мемлекеттік академиялық филармонияның орындаушысы, елімізде музыка академияға атағын иеленген әзірге жалғыз өнерпаз. Ерденбек Жырылқайдарұлы әңгімелейді.
Шығармашылық жолда жүргеніне 20 жылдың жүзі болса да, Саида әрбір концерттің алдында ерекше толқу сезімін бастан кешеді. Мұның өзі жауапкершілікті жете сезінгені болса керек. Алғаш рет ол сахнаға 12 жасында көтеріліпті. Содан бері талантты пианинышыға Қазақстан мен Ресейдің және Италияның өнерсүйер қауымы талай рет түрегеліп қол соққан. Орал қаласындағы бүгінгі концертінің бағдарламасы да өзгеше. Мен үшін осы өзімнің қаламда, өзімнің жерімде концерт беру ол өте үлкен міндет. Сондықтан бүгін концертім жақсы өтті деп ойлаймын. Туындыларым болды. Орал мен Астанаға арнайы жаздым. Осы екі қалам менің қос қанатым сияқты. Екеуі де маған өте жақын. Саиданың тағдыры оның өмірге құштарлығы, табандылығы өзгеге өнеге. 9 жасында оған қатерлі диагноз қойылады. Дәрігерлер мидағы ісікті анықтайды. Операциядан соң бүлдіршін қыз көру қабілетінен айырылады. Алайда арман мақсатынан айырылған емес. Әке шешесін істемеген жоқ, енді көре алмай қалды. Дегенмен бір нәрсе жетпесе, Құдай өзі толтырады дейді ғой. Соның себебі де олар қазір өте бүкіл елге, әлемге белгілі музыкант. Оның атын айтқанда біздер өз балдарым сияқты өте мақтанам, күшті, жақсы көрем. Бойындағы тума талантты еселі еңбекпен толықтыру арқылы Саида арманына қол жеткізді. Оралдағы Құрманғазы саз колледжін тамамдаған соң Астанадағы Қазақ ұлттық өнер институтын үздік бағаға бітіреді. Болашақ бағдарламасы арқылы Италияның Луиджи Керубини атындағы консерваторияда білім алады. Бүгінде филармониядағы қызметімен қатар итальян тілінен сабақ берумен де айналысады. Судьба её вознаградила. Көру қабілетінен айырылса да, оның музыкалық түйсігі, есте сақтау қабілеті ерекше. Оның басы бейне компьютер секілді. Әрбір нотаны бір қайталағаннан қағып алады. Саидамен жұмыс істеу маған өте жеңіл болды. Мен шәкіртімнің осындай биік белестерді бағындырғанына қуаныштымын. Жастарға айтатын ең біріншіден өз еңбегіңді, өз жұмысыңды жақсы көрсе, тек қана өздеріне емес, бүкіл осы халқына, бүкіл мемлекетке еңбек жасаса, мен ойлаймын, онда кісі одан да бақытты болады. Мысалы, менің жұмысым ол тікелей осы халқыма арналған жұмысым. Саиды туған жеріне келген сайын көру қабілеті шектеулі балаларға арналған мамандандырылған мектеп интернатқа соқпай кеткен емес. Бұл жолда өзі оқыған білім ордасының шәкірттерімен жүздесті. Зағип балалар үшін Саиды мүмкіндігі шектеулі жандардың шексіз мүмкіндігі бар екенінің үлгісі. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24. Биыл Атырау облысында көктемгі және күзгі шақыру маусымында 1600 сарбаз әскерге аттанды. Жергілікті қорғаныс істері департаментінің мамандары жауынгерлерді жасақтауда еш қиындық туған жоқ дейді. Айтуларынша, қатарға алынуға құлшынып тұрған жас көп. Бұған аймақта әскери патриоттық жұмыстардың барынша күшейтілуі себеп. Мәселен, бүгін әскери бөлімшеде өткен арнайы жиынға аудан, ауылдық елді мекендерден шақырылған 200-ден астам болашақ сарбаз қатысты. Олар әскери өнердің қыр-сырымен танысып, жауынгерлік өмірмен жақын танысуға мүмкіндік алды. Мақат ауданынан студенттер болып жиналып келдік. Бұл да түрлі автоматтар және де әскери өмірде казармаларды көріп қызықтап, өзіміздің әскерге деген қызығушылығымызды ашылып жатыр. Және де бұйырса жасымыз келгенде отан қорғауға дайымыз. Болашақ ұрпағымыздың, оқушылардың отанға деген сүйіспеншілігін арттыру және де отанды қорғаудағы әскери қызметтің рөлін көрсету. Аталған іс-шарада әскери бөлімдерде қолданылатын қару-жарақтар, байланыс құралдары және де әскери техникалар көрсетілуде. Осындай іс-шаралар әр 90 сайын өтіледі деп жоспарлануда. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.